Еліміздің бірнеше өңіріндегі ауылдарда төтенше жағдай жарияланды. Су тасқыны болып жатқан жерлерден 5000-ға жуық адам құтқарылған. Бірнеше республикалық маңыз бар жолдарда шектеу қойылды, ал екі көпірді су қиратып тастапты. Өмір Серікбекұлы елдегі ахуалға шолу жасаған еді. Қазір Ақтөбе, Қостанай, Батыс Қазақстан, Ақмола, Солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстарында 439 жеке баспана, 334 аула аумағы және 75 саяжай үйі су астында қалып отыр. Бұл аймақтарда төтеншеліктер құтқару жұмыстарын қызу жүргізіп жатыр. Азаматтық қорғау қызметтерімен 4733 адам, оның ішінде 1686 бала құтқарылған екен. Қазір уақытша орналастыру пункттеріне 2992 адам орналастырылған. Ал шығыс Қазақстандағы Күршім ауданында су басқан жолдан техникалар жүре алмай құтқарушылар тұрғындарды қайықпен өткізіп жатыр. Соңғы 2 күнде ол жақтан 60-тан астам адам тасымалданды. Төтенше жағдайлар министрлігі 4-ші тәулік тапжылмай күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Апат аймағында қалған азаматтарға қажетті көмек көрсетілуде. Төтенше жағдайлар министрлігі және жергілікті атқарушы органдардың күштерімен 2,5 миллионнан астам текше метр еріген қар суы сорылды. 16 мыңнан астам қапшық және 33 мыңнан тоннадан астам инертті материал төселді. Авариялық құтқару жұмыстарына 6 мыңнан астам адам және 3 мың бірлік техника мен 12 әуе кемесі жұмылдырылды. Қазір республикалық, облыстық және жергілікті маңызы бар автожолдардағы 24 учаскені су шайды. Бүгінгі таңда еліміздің 7 өңіріндегі 26 елді мекенде көлік қатынасына шектеу қойылыпты. Судың деңгейі түскен кезде қозғалысқа рұқсат беріледі екен. Тағы да бір сәлсіне оқиға тіркелді. Ол Қандыға-Шалқар Ырғыз автомобиль жолының 72 шақырымында Малый мост құбырымыз. Сол құбырдың шайу несі анықталды. Оған қазіргі таңда тоже жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қалпына бүгін келтіреміз жолды. Биылғы жағдай былтырғы көктемгі су тасу маусымынан әлде қайда ауқымды. Қазгидромет мамандарының айтуынша, оған ауа райының күрт жылып, суы себеп болған көрінеді. Зимний период. Қыс мезгілінде қардың көп жоғанын білесіздер. Оның үстіне арасында күн күрт жылыған кездерде болды. Сол кезде жердің беткі қабатына мұз қатып қалған. Енді көктемде еріген қар жерге сіңбей жатыр. Сондықтан осындай жағдай болып отыр. Мұндай табиғи құбылысты алдын ала болжау мүмкін емес. Апатты тежеуден басқа мемлекет зардап шеккен азаматтарды қолдауды да қолға алған. Су тасқыны кезінде азаматтардың мүлкі зардап шеккен әрбір жағдайда жеке қараумен айналысатын арнайы комиссия құрылды. Оның шешімі бойынша зардап шеккендерге материалдық өтемақы беріледі. Барлық үй оның ішінде болған мүлік қалпына келтіріледі. Мерт болған малдың құны өтеледі. Айта кетейін, бүгін премьер-министр Олжас Бектенов дағдарыстық жағдайларды басқару орталығында төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әріновтің есебін тыңдады. Үкімет басшысы дәл қазір бастысы адам өмірін сақтап қалу және апат зардаптарын азайту маңызды екенін айтты. Кейін жекелеген лауазымды тұлғалардың өз қызметтік міндеттеріне салғырт қарауына қатысты егжей-тегжейлі тексеру жүргізілетінін жеткізді премьер. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.